мынау автобус кімді күтіп тұр екен, очкон? Кімді күтіп тұр? Біз демалысқа кеттік ағайын. Қай жаққа кеттік екенбіз? Терек. Вау! Не деген красота. Сәлеметсіз ба? Айбай! Бізде бірінші рет былай. Астанадан өздері көлік дайындап жіберу деген. Күшті, а? Қайда апардыңыз? Қайда? Сіз апардыңыз ба бізді? Ол кезде басқа машина Болдық, жиналдық, осымыз енді. Кімді күтіп тұрмыз? Болды? Осымыз. Күшті, а? Мы куда летим? Жылы жаққа. Мы летим летоға, да, короче? Да. Вот. Раймбек, привет. И у нас сегодня бизнес-класс. Рахмет, тәте. Айру. Можно қойды? Вау. Сіз бөлек өтсіз ба не? Вау. Поздравляю. Жақтайсыз ба? Жиба. Ақжол. I am. Ракос. Райбек уже төсек салып алыпты. Әдемі? Айару қайда? Нұриман. Армедор, Дұрчак. В общем, осылай әшердеміз енді. Жаңа жылдарымызбен не болды деймін да, мына моляге менде өлген екен деймін да, хайыптан ше, мына Атырау бір гүлді сонша жырлап, оны болда, ол сол гүлмен 15-20 адам хайып жасап, одан бір фотомен 100 адам хайып жасап, не болды деймін да, не болды сол бір гүлді ал берген екенсің, хорошо, ладно, просто айтылған екен сол әңгіме, әшейін просто шутка ретінде айтылды. Оған дәлелім бар деп, оның подругалары жазып, ол видеоны бүйтіп жіберіп, жалғыз айналайын қарағым сен емес шығар деймін да, сондай бөкет достайтын. Одан кейін мен қасында жүрдім ғой, одан кейін бәлен гүл келді, кәдімгі машинаның алдына тастап кетіп жатқандар болды, Ренессанстың алдына тастап кетіп жатқан болды, лифтке дейін қалдырып кетіп жатқандар болды, кәдімгідей 100 бөкет гүл келген бар, оның бәрін таратып берді, әркімге ол бар ғой, бір гүлге мұқтаж жан болса ештеңе емес, түсініп тұрмын, сендердің де көңілдерің шығар, бірақ сол гүлді пайдаланып бүкіл Атырау болып хайп жасап, зачем деймін да, өздеріңнің деңгейлеріңді ниже плинтуса просто түсіріп алыңдар. Еркек туралы бейтаныс еркекпен көзге түсті деген нәрсені қозғап ойлап қалды да, біз өзімізді көтеріп аламыз, ахватымызды көтеріп аламыз деп. Негізі ахватың көтерілген шығар, бірақ сол ахваттың кесірінен өзің ниже плинтуса түсіп кеттің, кәдімгідей өте кәдімгі керек емес, майда ұсақ әңгіме болып кетті. Шығарып жатқан кісілер. Енді бұны да қазір жіберетін адамдар біліп тұрмын ғой, енді менен қазір алып жіберетін. Потому что айдаладағы Моляның ассистентінің несін тауып алып, рилсын алып, соны өзіңе алып алу деген білмеймін енді. Өте қандай стратегиямен жасалды, қай жермен ойландың білмеймін. Бірақ енді Моляның ахваты ол сенсіз де топта, и так действительно кәдімгідей хит болып жатыр енді. Ол сенің бір-екі ауыз сөзің әсер етіп, одан құлап қалмайды ешкім, сол үшін қоя ғой қарағым деген кеп тұр болды. Тоқтай салып өш жерден, просто дәмі кетіп қалды әңгімеңнен. Желіде Тұрсынбек Қабатов тоқалымен Меккеде жүрген видеосы тарады. Және де ол жерде Тұрсынбек Қабатов арбада отырғанын байқауға болады. Бізде қате түсініп жатыр екенсіздер, лақтырып кетті, қадап кетті деген сияқты әңгіме болып жатыр. Мөлдір мұқан қадап кетті деп айтып жатыр да адамдар. Олай емес. Негізі изначально договорда 28-не дейін деген, и то 28-де тек қана 3 ресторан деген. Оның алдында 13 ресторанға кіре берсін, бірақ 28-де 3 ресторан деген, 29-29 вообще айтылған жоқ. Ресторандар Моляның атын жамылып, Мөлдір Мұқанның 29-30 деп сіздерді шақырып алуы мүмкін, бірақ ол кісі 29-30-на жауап бермейді. Ол күнге вообще заказ алған жоқ, потому что бұл кісі 2 ай 3 ай бұрын білет ұштып Астанада проекция болатын сол күні. Шынымен түсінбей қалып жатқан жандарға айтарым, мен келіскендей, келісім бойынша 26-27-28 күндер болды. 29 өз жобам болған соң. Біз бірінші рестораннан шықтық. 15-ші деймін. 15-ші. 16-ға баратырмыз. Потом ночью не говоримся. Ой, Иван.
Потом ночью в аэропортқа барамыз, соған ілгеріп жүгіре жүрміз. А что? Когда первый раз выходила, не открывали дверь. Соған қараған. Мөлдір Мұқанова Инстаграм парақшасына видео саламын деп басы дауға қалды. Ұятқа қалды. Ондағы сообщениені оқысаңыздар, өздеріңіз түсінесіздер. Киімді шешпестен бізде заңнама деген жоқ. Бізде шынайы деген бар. Шынайы. Ну как так? Как можно? Құрсын. Қарасы. Номерге осылай гүл қалдырып кетті. Еще салмақты гүл жүріп тұрмын, иә? Күшті. Атрау. Рахмет. Ваза алдырамыз енді тағы да. Юху! Мынау гүл. Рахмет, Атрау. Тұрсынбек Қабатовтың тоқалы Айман желіде қатты танымал болып келе жатыр. Және ол Инстаграмға өзінің оқырмандарына Тайни Санта ойнап сыйлық берумен жарысып келе жатыр. Сол бір қылығымен ол елді тәнті етіп, елді қатты таңғалдырып жатыр. Не істейміз, біз қолымыздан келген жасадық, шақырдық. Мүмкін ол кісінің де әлі алда ғой. Кәдімгі көрермендердің естерінде болуы мүмкін. Бақыт өлең айтып тұрады новогодний концертте. Алдында бүйтіп, қайрат билеп тұрады. Көз алдың елестетіндір ме уже? Бақытты поддержит етіп, қолдап қалсам. Енді күйеуі ғой. Оны күйеуі қолдамағанда кім қолдайды? Конфликт болды енді екеуі. Соны айтыпты, нақты қандай себеп болған кейін ашылып айтыпты ғой, мен көрген жоқпын. Мені сахнаға шығармады деп. Иә, видеодан көрдім ғой, телесіндан. Көрдім өз-өзімен. Бірақ атын атап түсін. Бірақ бір жаман жері жекеге кетіп қалған дұрыс болмады. Дұрыс болмады. Видео айтқан екен, мен айттым, айтпады ма? Егер де сен осы бақытты сахнаға шығаратын болсаң, мен сенімен ажырасам деп айтқан екен. Ақыры ажырасты ғой депті. Дәл осыны айтты ма? Иә, айтты. Тауып қойып қойсаңдар болады не істесе. Сол кезде шығарайықшы осы бақытты деп негізі туып бір жағынан аяп кеттім, жарайды. Шығарайықшы сахнаға. Егер де осы концерт шынымен де әсер етіп оны жұлдыз қылып жүретін болса, әп-әдемі түрі бар, дауысы бар. Красотка. Иә. Фигурасы бар. Просто уақыты келмей жатыр, мәке болды. Кез келген адам өз уақыты келеді. Бірақ мынандай жолмен хайп жолмен біреуді жамандап атақты болмай қойды. Демек ол кісі де обида қалып кеткен ғой, түсінесіз ба? Өтірік сөзге сенбеңіздер, деп Тұрсынбек Қабатовтың тоқалы өзінің Инстаграм парақшасында жазба қалдырды. TikTok деген әлемде мен отырмаймын, қолданбаймын. Менің атымнан жазылған неше түрлі өтірік сөздерге сенбеңіздер. Мақсаттары әдейі намысқа тиетін сөздерді жазып, елдің назарын аудару және комментарий жинау. Адвокаттар бұл мәселеге қатысты жұмысты аяқтап қалды. Көзі ашық, көкірегі ояу 21 ғасырда өмір сүріп жатқан жандарым, жасанды интеллекті ажырата алатын шығарсыздар. Не болса да соған сене берудің қажеті жоқ деп өзінің Инстаграм парақшасында жазба қалдырды. Соған орай осы сөзіне нақты сүйене отыратын болсақ, қазіргі таңда TikTokта жалған мәліметтер таратып жатқан қыз-келіншектерді Тұрсынбек Қабатовтың тоқалы Айман сотқа беруге дайындалып жатыр. Ол туралы өзі толыққанды жазып, сторисында да Инстаграм парақшасында белгілеп, нақтылап кетті. Алдағы уақытта тағы да ақпараттармен бөлісетін боламыз. Каналға жазылыңыздар. Мен де үлкен бақытқа лайықпын деп біреудің азаматына жармаспаңыздар. Менің атым Мөлдір. Егер сіз маған 2 жыл бұрын өміріңізде ең маңызды адам кім деп сұрақ қойғанда, мен өзімнен басқа бәр адамды атар едім. Ештеңе ойламаңыз, мен бақытсыз болған жоқпын. Мен бәрін жасадым, қызмет еттім, қолдау болдым, армандарын орындалсын дедім, тырыстым, кешірдім, шыдадым. Сол өмірдің қарбаласының арасында өзімді, мақсаттарымды, бір кездері армандаған кішкентай Мөлдірді ұмытып кетіппін. Бақытты болғанын қалаймыз. Қазір мен 42 жастамын. Егер дәл осы сұрақты бүгін қойсаңыз, мен айтар едім. Менің өмірімдегі ең маңызды адам өзім. Иә, отбасым өмірімдегі қымбат бөлігі. Бірақ мен ана ретінде балаларымның армандары, мақсаттары, ниеттері маңызды екенін көрсете алсам, мен ана ретінде міндетімді
орындап жүрмін. Қазір мен өзімді жақсы көруді үйреніп жүрмін. Күліп, қайтадан жинақталып, өзімді сенімді ететін, әдемілікке тартатын жақсы косметика алып, өзімнің ең жақсы персеме айналып келемін. Мен өзімді қайтадан қалыптастырып жатырмын. Қыз-келіншектер, құрбыларым, қазақтың арулары, өздеріңізді жақсы көріңіздер. Таңдаңыздар, жаныңыз қанша уақыт сұраса, өзіңізге сонша уақыт бөліңіздер. Әрбір әйел бақытты болуға лайықты, деп Мөлдір Мұқанова өзінің Инстаграм парақшасында жазба қалдырды. Құрметті қыз-келіншектер, Мөлдір Мұқанованы қолдаңыздар және өз пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Мөлдір Мұқанова өзінің жақсы жаңалығымен бөлісті. Сенбей тұрмын, айтатын кез келді деп Инстаграм парақшасында жазба қалдырды. Қайрат Нұртаспен дуэт жазуға дайындалып жатырмын. Әлі де өзім де сенбей тұрмын. Өмірде талай рөлде болдым. Ана, жар, кәсіпкер, келін. Енді өнеріммен қайта бөлісетін шақ туды. Сіздердің қолдауларыңыз мен үшін өте маңызды. Қайрат Нұртас пен Мөлдір Мұқанованың дуэті қандай болады деп ойлайсыздар? Қандай жанрда естігілеріңіз келеді? Өмір жайлы, әлде махаббат жайлы? Күтіңіздер, жақсы ән болады деп сенеміз, деп ол өзінің Инстаграм парақшасында жазба қалдырды. Сұхбаттан кейін балаларға хабарласты. Балалармен сөйлесті, әдемі енді басқа елде оқып жатыр, сөйтіп қызына әдемі саған рахмет деп айтқан екен. Папа, сен жүрек елжіреп, кішкене дауыс дірілдеп тұрған екен. Әдемі, папа, не үшін рахмет айтып жатсыз? Сіз менің папа әкемсіз ғой, папамсыз ғой. Мен де сізді сағындым, сізге рахмет хабарласқаныңызға деп жауап берді. Басында енді жүрегі өте кең адам ғой негізі. Уақытша қателік. Енді дәл сол уақытта енді өзін айттым ғой, телефондары блокқа кеткен деп. Ол сәтте мен өзінің қасында болмағаннан кейін сол Тұрсынбек өзі блоктады ма, әлде қасындағы адамдар блоктады ма, біз білмейміз ғой. Сондықтан айтып жатырмын ғой, мен тек факт айтам, қаншама уақыт біз хабарласпай қалғандықтан жазбаларымызға жауап берген жоқ. Бірақ галочка дейді ғой, сондай ғана барып тұрды. Телефон звонок қоңырауымыз бармады, байланысқа шыға алмай қалдық, қиналып кеттік, сағындық, жыладық. Әсіресе Айару мен Нұриман дедім, ұл бала мектепте балалармен төбелесіп қалып, сондай сәттер болды енді. Оның бәрі қайбірсіз бірін айта бересің. Сол сәтте эмоцияға беріліп айтып қойдым енді осын. Киелерін кигізіп жібердік, мысалы. Ал біз ол кісілердің, мен кімді айтып отқан біліп отқан шығарсыздар. Үйі түгіл, шаңырағы түгіл, өзбекскийге кухняға апарып плов бермеген бізге. Тұрсынбек Қабатов деген әйгілі адам ауылына Алматыға барып тұрған уақытта мен сыйламай қойсын, Тұрсынбек Қабатов сыйлау керек. Себебі Тұрсынбек оның күйеуіне жұмыс берді, атын шығарды. Ол күйеуі сол тапқан табысын үйіне апарды. Оның жаңағы сөйлеп отқан әйел соның нанын жеді. Ол нанды бала шағасы жеді. Сонда қайтарымы сол сөз болғаны ма, сол жеген тағамдарын арам болып кетті ғой. Арамынан кетті ғой. Бір Алланың қолдауымен Қайрат Әділгерейді Тұрсынбек Қабатовтың әзіл әлемі театр көтерді дегенге 100% қолмен аяғын көтеріп тұр. Иә деп айта аламын. Иә. Ал оның әйелі жасап отқан отбасылығы, деңгейі төменділігі өзі білсін ары қарай жеткізе беремін деп осы айтқан. Сөз құдіреті деген дүниеге тағы да таңғалып отырмын достар. Кімге ниетлейсіз, қандай ниетте айтасыз, сол өз басыңызға оралады екен. Мына шығарып жатқан кино бүкіл ел болып талқылап жатыр. Жақсы айтып жатқандардың саны көп. Бір-екі негатив айтқан адамдардың сөзді ертіп жатқандар да бар. Ол киноны көрсе де көрмесе де, иә. Сондықтан да айтылып жатқан әннің өзі бірден хит болып кетіп жатыр. Әндердің өзі. Ол да тұнып тұрған бақ. Мінекей, бұл кинода айтып жатқан әндерім де, жасап жатқан әрекеттерінің барлығы бақ болып басына қонып жатыр. Баққа ешкім таласа алмайды. Жоғардан келген бақ ол. Сондықтан сол келген бағымды көре алмай жатқан жандар ғой сөйлеп жатқан. Аллаға сан шүкір деймін, баршаңызға рахмет. Жаңағы әнді тағы тыңдап өтіңіздерші. Өте әдемі айтылған сөздер, әдемі тілектер. Бәріне тілекшімін, бәрі жақсы болсын. Очкилерін кигізіп жібердік, мысалы. Ал біз ол кісілердің, мен кімді айтып отқан біліп отқан шығарсыздар. Үйі түгіл, шаңырағы түгіл, өзбекскийге кухняға апарып плов бермеген бізге. Тұрсынбек Қабатов деген әйгілі адам
ауылына Алматыға барып тұрған уақытта мен сыйламай ақ қойсын, Тұрсынбек Қабатовты сыйлау керек. Себебі Тұрсынбек оның күйеуіне жұмыс берді, атын шығарды. Ол күйеуі сол тапқан табысын үйіне апарды. Оны жаңағы сөйлеп отқан әйел соның нанын жеді. Ол тамағында бала шағасы жеді. Сонда қайтарымы осы сіз болғаны ма, сол жеген тағамдарын арам болып кетті ғой. Арамынан кетті ғой. Бір Алланың қолдауымен Қайрат Әділгерейді Тұрсынбек Қабатовтың әзіл әлемі театр көтеріп дегенге 100% қол мен аяғын көтеріп тұрып, иә деп айта аламын. Ал оның әйелі жасап жатқан опасыздығы, деңгейі төменділігі өзі білсін ары қарай жеткізе беремін деп осы айтқан. Төз құдіреті деген дүниеге тағы да таңғалып отырмын достар. Кімге ниетлейсіз, қандай ниетте айтасыз, сол өз басыңызға оралады екен. Мына шығарып жатқан кино бүкіл ел болып талқылап жатыр. Жақсы айтып жатқандардың саны көп. Бір-екі негатив айтқан адамдардың сөзді еркетіп жатқандар да бар. Ол киноны көрсе де көрмесе де, иә. Сондықтан да айтылып жатқан әннің өзі бірден хит болып кетіп жатыр. Әндердің өзі. Ол да тұнып тұрған бақ. Мінекей, бұл кинода айтып жатқан әндерім де, жасап жатқан әрекеттерінің барлығы бақ болып басына қонып жатыр. Баққа ешкім таласа алмайды. Жоғардан келген бақ ол. Сондықтан сол келген бағымды көре алмай жатқан жандар ғой сөйлеп жатқан. Аллаға сан шүкір деймін, баршаңызға рахмет. Жаңағы әнді тағы тыңдап өтіңіздерші. Өте әдемі айтылған сөздер, әдемі тілектер. Бәріне тілекшімін, бәрі жақсы болсын. Очкиларын кигізіп жібердік, мысалы. Ал біз ол кісілердің, мен кімді айтып отқанын біліп отқан шығарсыздар. Үйі түгіл, шаңырағы түгіл, өзбекский кухняға апарып плов бермеген бізге. Тұрсынбек Қабатов деген әйгілі адам ауылына Алматыға барып тұрған уақытта мен сыйламай ақ қойсын, Тұрсынбек Қабатовты сыйлау керек. Себебі Тұрсынбек оның күйеуіне жұмыс берді, атын шығарды. Ол күйеуі сол тапқан табысын үйіне апарды. Оны жаңағы сөйлеп отқан әйел соның нанын жеді. Ол тамағында бала шағасы жеді. Сонда қайтарымы осы сіз болғаны ма, сол жеген тағамдарын арам болып кетті ғой. Арамынан кетті ғой. Бір Алланың қолдауымен Қайрат Әділгерейді Тұрсынбек Қабатовтың әзіл әлемі театр көтеріп дегенге 100% қол мен аяғын көтеріп тұрып, иә деп айта аламын. Ал оның әйелі жасап жатқан опасыздығы, деңгейі төменділігі өзі білсін ары қарай жеткізе беремін деп осы айтқан. Очкиларын кигізіп жібердік, мысалы. Ал біз ол кісілердің, мен кімді айтып отқанын біліп отқан шығарсыздар. Үйі түгіл, шаңырағы түгіл, өзбекский кухняға апарып плов бермеген бізге. Тұрсынбек Қабатов деген әйгілі адам ауылына Алматыға барып тұрған уақытта мен сыйламай ақ қойсын, Тұрсынбек Қабатовты сыйлау керек. Себебі Тұрсынбек оның күйеуіне жұмыс берді, атын шығарды. Ол күйеуі сол тапқан табысын үйіне апарды. Оны жаңағы сөйлеп отқан әйел соның нанын жеді. Ол тамағында бала шағасы жеді. Сонда қайтарымы осы сіз болғаны ма, сол жеген тағамдарын арам болып кетті ғой. Арамынан кетті ғой. Бір Алланың қолдауымен Қайрат Әділгерейді Тұрсынбек Қабатовтың әзіл әлемі театр көтеріп дегенге 100% қол мен аяғын көтеріп тұрып, иә деп айта аламын. Ал оның әйелі жасап жатқан опасыздығы, деңгейі төменділігі өзі білсін ары қарай жеткізе беремін деп осы айтқан.